Tanımal brendlerden kır juğuş ıntuaktarı koldan jasalgan jasırın cekhtin hareket eşkere boldı. Şimkent qalası boyunca ekonomikalık tergeu departamenti jürgüzgen jedel izdestiru şarlarının netijesinde kontrafakt önümdörün dayındaytın astartın cekhtin jumusu toxtatıldı. Keltirgen şığın kölemi 10 milyon tengeden asıp jığıladı. Kır juğuş ıntuaktarın jasırın şığarğan cekh The Procter & Gamble kompaniyasının Tide, Ariel jäne Mif markalı tırmıstı химия önümdörünün sauda belgisini paydalanğan. Kılmıstık ısı barısında Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 222 бабы 1-ші бөлігімен заңсыз контрафакт өнімдерін ұйымдастырған цех анықталды. Шымкент қаласының тұрғыны контрафактік өнімдерін өз үйінде Procter & Gamble маркалы товарларды өз үйінде жасаған. Атап айтқан болсақ, Ariel, Taif және Mif. Тінту кезінде 1500-ден астам қап контрафактілік тұрмыстық химия заттары тәркіленді. Сондай-ақ цехтен контрафакт өнімдерін өлшейтін және дайындайтын құрылғылар табылған. Регулярно появляется информация о наличии контрафактной продукции. Шымкент қаласы экономикалық тергеу департаменті жүргізген жедел-іздестіру шараларының нәтижесінде кір жуғыш ұнтақтарын жасырын шығарған Шымкент қаласында ірі цех анықталды. Олар The Procter & Gamble компаниясының Tide, Ariel және Mif маркаларын пайдаланып контрафакт өнімдерін саудалаған. Тінту жұмыстары кезінде 10 тоннадан астам контрафакт өнімдер мен оны дайындайтын құрылғылар тәркіленген. Заңсыз контрафакт өнімдері және заңсыз экономикалық контрабанда деректері бойынша күресу жұмыстары жүргізілуде. Атап айтқанда Шымкент қаласы әкімінің өкімімен бүгін таңда Шымкент қаласы бойынша жоспар құрылған. Осы іс-шаралар жоспар аясында Шымкент қаласында осы жылы Қазақстан Республикасының Қылмыстық кодексінің 222 бабы 1-ші бөлігімен заңсыз химиялық порошоктарды шығару жасырын цехі анықталды. Аталған дерек бойынша қылмыс қозғалып, қазіргі таңда сот қарауына жолданған. Цех иесі аталмыш компанияларға осындай әккі жолымен үлкен шығын келтіргені белгілі болды. Көлеңкелі бизнестің көрігін жандандырған белгілі маркалардың атаулары бар. Полиэтилен пакеттер де табылған. Аталмыш компания өкілдері тұтынушыларға тауарды сатып аларда аса сақ болуды ескертеді. Наима Нұралы, Гүлсанат Қалмырзақызы, Талғат Илубеков, Лола Розметова, жаңалықтар.